Ла Лигада чемпиондыққа деген интрига масқара болып тұр қазір. Барселона өз алаңында Бетиспен тең ойнаса, ал Реал тіпті Валенсиядан өз алаңында жеңіліп қалды. 30-шы турда екі фаворитте ұтылған жоқ. Турнир кестесінде Барселона қазір бірінші орында тұр, 67 ұпай, ал Реал екінші орында 63 ұпай. Ла Лиганың аяқталуына 8 тур қалды, ал екі команда арасында 4 ұпай айырмашылық бар. Бұл 35-ші турда Эль Классико болады, және Испания кубогында де біз Эль Классиконы көреміз. Қаптап кеткен Эль Классико тіпті Чемпиондар лигасының финалында да бұл екі команда ойнауы мүмкін. Ендеше түн Барса мен Бетис жағынан аяқталды. Жылдам қайнап тұрған кезде осы матчтарға бір обзор түсіріп тастайық. Ендеше сіздер каналға дәл қазір тіркеліп, лайктарыңызды басып, осы ойындарға байланысты айтқыңыз келген дүниені комментарийге жазып тастаңыз. Достар, eSport YouTube арнасындағы барлық шығарылым фондағы достарымыздың көмегімен жүргізіледі. Олар керемет сый дайындайды, олар керемет акция дайындайды. Ендеше тіркелу үшін комментарийде бекітілген сілтеме бар, көк жазу. Соған басыңыздар, өтіңіздер және әр матчты қызықты етіп тамашалаңыздар. Алдымен Реал Мадрид өз алаңында Валенсиямен ойнады. Осыдан 3 күн бұрын ғана Реал Сосидад деген команданы жеңіп, Испания кубогының финалына шыққан. Енді жеңіп дегенде негізгі уақытта ұтылып қалды по делу. Бірақ қосымша экстра таймда Антонио Рюдигердің голынан кейін Реал финалға шықты. Енді ол матч жайлы видео түсірілмеген жоқ, өйткені негізі Реал Сосидад ондай қарсылық күтпегем. Сондықтан да Реал Сосидадтан ұялдым негізі. Мен Реал Мадрид оңай ұтып кетеді деп ойлағам, бірақ олай болмай шықты. Яғни Реал Мадридтің қазір қорғанысы жеп тәуір бір проблемаға айналған сияқты. Өйткені Давид Алаба қазір ойнап жүр. Давид Алабаға негізі пока да керек қой, шапан жабу керек. Менде бар үйде шапан ше негізі. Қыз шапан деген жетеді ғой. Жауып, ойнаған сан футболкаға жазып, неше матч ойнады, соны рамкаға сап, рахметін айтып жіберу керек. Болды. Алаба енді Реалға қазір керек емес, соны ашығын айту керек. Лунин деген ойыншылар кішкене сенімсіз ойнады. Енді ол матч жайлы өздеріңізде біраз оқып біліп талдап тастаған шығарсыздар. Мен мына Валенсиямен болған ойынды айтқым келіп тұр. Валенсиямен бірінші матч естеріңізде болса, ол ойында да өте бір қызық ойын болған. Қақпашымен Винисиус ерегісіп қалады, сөйтіп Винисиус қызылға қазақ кетеді, Реал 10 ойыншымен қалады, сөйтіп Уго Дуро дейтін жігіт Реалдың қақпасына гол соғып кетеді, бірақ Реал 10 ойыншымен жүріп Валенсияға камбэк жасайды. Сол ойында да Джуд Беллингем пенальтиден гол соға алмайды, ал мына матчта Винисиус Джуниорда пенальтиден гол соға алмады. Бұл кездесуде Винисиус енді матчтың 10-ші минутында пенальтиге қол жеткізген, бірақ соға алмады. Артынша Диахаби қорғаушы Реал қақпасынан саңылау топ кетті. Валенсия бірінші болып есеп ашты. Жарайды. Одан кейін ары қарай Диахабидің автоголы есептелген жоқ, өйткені Мбаппе офсайдтаға қойды. Мбаппе негізі келесі сезонға дейін офсайдты үйрену керек. Кәдімгі жатпай тұрмай үйрену керек, әйтпесе офсайдтың королі болды кәдімгідей Килиан Мбаппе. Тіпті Анчелотти ашуланып сарыға қазақ кетті бірінші таймда. Сондай бір тартысқа толы ойын болды. Реал бұл жолда камбэк істейме деген ой болған негізі менде. Сөйтіп екінші таймда енді Винисиус голын соғып берді, ойыншы ретінде, шабуылшы ретінде, Беллингемнің бір әдемі ойыннан кейін. Сөйтіп ары қарай екі командада бір соға алмай қойды бір-біріне. Соңында не болды? Соңында Уго Дуро матчтың 95-ші минутында жеңісті гол соғып кетті. Негізі Реал соңғы минуттарда да гол соғатын команда еді ғой. Көп уақыт қосқанына да ойладым, осы Реалға бір мүмкіндік ау деп. Бірақ керісінше болып кетті. Валенсия бұл команданы ұтты. Енді Реал осы Валенсияға келіп не үшін қиналып қалатынын мен түсінбеймін. Мынау Барселона бар ғой, осы Валенсияны 7-1, 5-0 қылып кәдімгі разминкада жүргенде ұтады да, ал Реал осы Валенсияға келсе қиналып қалады. Бірінші матчтағы Беллингем пенальти соға алмағаны, Винисиус қуылып кетіп, әйтеуір зорға дегенде камбэк істеп отты ғой сырт алаңда. Енді өз алаңында ұтылып қалды. Мамардашвили деген қақпашы $50 бәсескен ғой, €50 бәсескен ғой негізі. Мен сен пенальтиді қайтарсам €50 бересің деп қайтарған. Винисиус бермепті €50-сын. Жадный жмот. Сосын беретін жар енді €50 деген не ол? Тіс шұқитын сатып ала салады ғой. Сөйтіп
Реал Мадрид өз алаңында ұтылып қалды. Аналарға тіпті Валенсияға 10 коэффициент па сонда беріп тастаған ғой ұтады деген. Мен өзім Валенсия ұтады дегенге сенбегенмін. Реал ұтады дегенге уверен болған. Бірақ қалай дегенмен де енді футболдың аты футбол, гудболдың аты гудбол. Мына жерде футболда күтпеген нәтижелер тіркеледі. Енді осы матчты әрі қарай талдап тастайық. Негізгі құрамда қақпашы Фран шықты. Мынау Фран дейтін 19 жастағы қақпашы өз дебюттік ойынын жасады. Нашар ойын өткізді. Өзі нашар ойын өткізген себебін айтайын ба? Валенсия қақпаға дәл бағытталған 2-ақ соққы жасады, соның екеуі де гол. Неге Куртуа жоқ? Ол травма. Неге Лунин жоқ? Ол да травма. Сондықтан да Анчелотти міне осы 19 жастағы пацан баланы шығарды да, міне жағдай не болды? Жағдай кәмпит болды. 2 гол өткізіп алды. Енді Анчелотти егер командада қалса, жалпы Анчелотти демей қойшы, Реалға қақпашы керек. Реалға мықты бір қақпашы керек. Сондықтан да осы бойынша жұмыс істеңіздер. Реал Мадрид командасының басшылығы мынау болмайды. Өйткені Валенсия 2 гол ұрып атса, ертең Севилья кеп біріне какайт етіп кетеді қақпаның алдына, одан кейін кеп Реал Сосьедад та сөйтіп кетеді, Барселона вообще кәдімгі КамАЗбен төгіп кетеді. Сондықтан да қорғанысты реттеу ол өз алдына және бір қорғаушы керек, бір қақпашы керек. Жазып алыңыздар, соны іздеуге тура келеді. Енді Реал фанаттары менімен келісетін шығар. Қақпашы өте нашар, слабый. Осыдан карьерасын аяқтап, әрі қарай анау Беллингем, Неймар деген не бар ғой, TikTokта хит звук менде түсіргем. Соған видео түсіріп кете берсе болатын сияқты. Әйтпесе немес қара, 19-5-6 деген ұпай алған. Қорғаныста Васкес туралы ештеңе айтқым келмейді. Бірде көл, бірде шөл. Ол қорғаушы емес, анау деп айта саласың ғой енді. Чуамини красавчик, Реал Сосьедадпен ойында да мықты ойнаған. Рюдигер тізесі ауырып жүр, және бір жігіттің бар ғой, найзгел жағып шықты тізесіне. Найзгел жағып шықты, ауырып жүр, сонда да қоймайды, адам жоқ басқа ойнайтын. Ұлттық құрамада да ойнап жүр алдында осы жігіт. Молодец, Рюдигер енді төмен бағаған, бүгін нашарлау ойнады. Сондықтан да аяғын емдетіп алуға уақыт беріңіз, Анчелотти мырза. Бар шығар анау неде? Жаңағы Кастилия ма, солда бір-екі қорғаушы әкеп ойнату керек. Барша Кубарси сияқты, анау жаңағы өздеріңізде Асенсио сияқты біреу шығып қалар. Әйтпесе жас баланы қинай бермеңіздер. Фран Гарсия да солай, енді Камавинганы ауыстырып отырады екеуін. Менди жарақат. Гарсия да өзінің қызының шешесімен жүріп кеткеннен кейін бұл жігіт туралы вообще айтқым келмейді. Сонда не болып кетті бұл? Қызын көріп, енесін ал деген мақал бар ма? Бұларда енесін көріп, шешесін көріп, қызын ал деген сияқты еді. Бұл қызын көріп, енесін ал болып кетті ме, шешесін сонда бірде болып кетті. Гарсия сондай. Брайм Диас бүгін енді основаны игрок емес па деп ойлап қаламыз. Брайм Диас қосалқы 70-ші минутта шыққан жақсы еді маған. Модрич, Вальверде орталық бетон, орта жақсы ойнады. Беллингем енді ол жігіттің нашар ойнайтын ойыны аз. Мбаппе мен Винисиус. Енді Винисиус шабуылшы ретінде гол соғып берді. Не қыл дейміз енді оған. Жарайды, пенальтиден гол соғамады, ойынан соғып берді. Пенальтиден кім соға алмай жатыр? Мен де соға алмай қалам пенальтиден. Мбаппе. Мен Мбаппені топ шабуылшы ретінде әлі көрмеймін. Оның алдында бір выпускта айттым. Мбаппе жаңағы ашуланады, өзіне әріптестерін ұрса береді. Білмеймін неге екенін. Осы жігітте бір жол болып кетсе, 3-4 матч подряд жол болып кетеді, одан кейін жел шығып кетеді. Мбаппенің бүгін дәл сондай ойыны болды. Әйтпесе сіз мына составпен жүріп өту керек қой Валенсияны. Бір ғана нәрсеге келіспеймін бұл матчта. Умар Садик дөрекі ойнады, Вальвердеге қарсы ғой деймін. Жестко дөрекі ойнады. Төреші қызыл қағаз беру керек еді негізі. Жолты бере салды. Сол нәрсемен ғана келіспеймін. Ал қалған Валенсияның ойыны енді маған сөз жоқ. Ұнады. Мамардашвили 8-де 5 деген ұпай апты ғой. Потолок қой мынау. Мамардашвилиге ырзамын. Бұл жігіт енді қашан бір Ливерпульге барады деген бір шықты ғой. Ливерпульге кету керек топ. Осыны Реал осына басаңдаршы Мамардашвилиді. Мамардашвилиді Реал алса 24-те жасы, грузин, көп ақша сұрамайды. Осы жігітті қосып алуға негіз болатын еді. Ақыр қақпашы керек болғаннан кейін. Сөйтіп енді Реал Мадрид командасы турнир кестесінде олар 63 ұпаймен екінші орында тұр. Барселонада 67 ұпай, 4 ұпай разница бар. Эль Классикода біраз нәрсе шешіледі, өйткені 35-ші турда келсе екі команда. Реалдың басқа қарсыластарына бір қарап өтсек,
бұл жерде енді Лига чемпионов Арсенал, ол жайлы кейінірек айтамыз. Алавес сырт алаңда, Алавесті шапалағын береді деп ойлаймын. Одан кейінгі матч өз алаңда Атлетикпен ойын. Қиын матч, Атлетиктен ұтылып қалуы да мүмкін. Хетафеге сырт алаңға барады. Хетафеде сұрапыл негізі. Ол Атлетик, сосын Хетафе 3 күннің ішінде 2 матч ойнайды екен. Осы 2 командаға өте қиын күнтізбе. Одан кейін Испания кубогы Барселонамен ойнайды. Одан кейін Ла Лигада Сельтамен ойнайды. Сельта өзі Реал мен Барселонаға қарсы кәдімгідей жынданып, қояншықтанып алатыны бар осы Сельтаның. Одан кейін қайтадан Барса Эль Классико Ла Лигада. Сосын Мальорканы ұта алады енді. Севильяға қонаққа барады, ол да қиын. Және өз алаңда Реал Сосьедадты қабылдайды. Қысқасы, Реалдың күнтізбесі чемпион болатын күнтізбе емес. Келіссеңіздер де, келіспесеңіздер де менің ойым осы. Өте қиын екен Реалдың күнтізбесі. Енді қазір Барселонаға тоқталайық. Барселона Бетиспен неге тең ойнақ болды? Өйткені Бетисте Натан деген қорғаушы бар. Натан деген қорғаушы, кәнігі қорғаушы дегенде де кәнігі нападающий болғысы келіп жүрген қорғаушы екен. Бағана тебуін тепті де, голын соқты, біраз тепті, удары жестко екен, удары мощный екен осы Натанның. Және бұл командада негізі Форнальс, Пабло Энд, Антони, Ло Челсо деген жігіттер, Марк Бартра қорғаныста өте мықты команда. Бұл команданың бас бапкері Мануэль Пелигрини ғой, тәжірибелі маман. Барселона кішкене шаршаңқы. Өйткені осыдан 3 күн бұрын ойын Атлетикоға қарсы ойнап кубокта 1-0 есебімен жеңді. Сондықтан да шаршау бар бұл командада. Жүл күнде 100-ші матчын өткізді. Не деген тамаша, жасай берсін жүл күнде. Паул Кубарси мен Араухо төменде ұпай апты. Бүгін жалпы Барсаның қорғанысы төмен ұпай алған. Үздік ойыншы ол Гави. Гол соққан Левандовский да бір ашыла алмады. Бүгін жалпы Барселона Бетиске қарсы енді победаның ойынын көрсетті. Жақсы ойнады. Бірақ Бетиста оңай беріле қоймады. Өйткені Бетистан Вильям Карвалью кеп қосылды қорғанысқа. Қысқасы Бетис биылғы маусымда өте мықты құрам, өте мықты ойын, өте мықты бапкер. Бетис қазір 5-ші орында келе жатыр, 48 ұпаймен. Сондықтан да ойнамаңыз бұл командамен. Тіпті мен осы ойында Энтони гол соғады деп ойлағам, бірақ до конца ойнатпады ол жігітті. Енді Барселонада 1-1 аяқталды, 67 ұпай. Осы ойында ұтып кетсе, Барселона чемпиондықты шешіп қойға болатын еді. Бірақ ұта алмады, 67 ұпай, 4 ұпай алда тұр Реалдан. Енді Барселонаның қарсыластарына келсек, Лига чемпионов Боруссия Дортмунд, ол жайлы сәл кейінірек. Леганес сырт алаңда, Леганес ұтады Барселона. Одан кейін Сельтаны қабылдайды өз алаңында. Айтып отырмын, Сельта жынданып алады Барсаға, қиындау. Өз алаңында Мальорка оңай ұтады. Одан кейін Кубок Реал, Реалдан кейін Премьер Ла Лигада Валедолидпен ойнайды, жеңеді. Одан кейін Мадридпен ойнайды, өз алаңында білмеймін ол матч қалай. Одан кейін Эспаньол Каталонияның дербиі, Вильяреалды қабылдайды. Соңғы тур Атлетик. Енді сол Атлетиканы қиын болады сияқты, в гостях атак басқа командалар ұтады. Қысқасы Барселона биылғы маусымда чемпион болады. Мынандай күнтізбемен Реалға қарағанда Барсаның ойындары әлдеқайда жеңілдеу екен. Енді құрамына келетін болсақ, мен Шенсни деген қақпашыны біраз жақтыртпайтын едім. Мұна бүгін біраз сейв жасады. Өте мықты қақпашы негізі Шенсни. Кешіріп қойыңыз. Войцех көге. Қорғаныста енді өзгеріс болмайды бұл командада. Бұл команданың ортасында да енді Де Йонг, Педри түсінікті, шабуылында да бүгін Рафиня қосал құрамынан кірді. Сол жігіт негіз құрамда шықса, бәлкім басқаша ойын болар ма еді деген сұрақ бар. Ханс Дитер Флик біраз уайымдады енді осы матчта алаң жиегінде тұрып кәдімгі ұтылып қаламыз ба деген ойларда болды. Негіз өткен Бетистің шабуыл сұрапыл болды. Бірақ Барселона бұл ойында кемінде 1 ұпай алып қайтты. Енді біз күнтізбесін қарап отырмыз. Сондықтан да Эль Классикода шешіледі деп айтпай ақ ойын чемпиондық. Оған дейін, одан кейін де шешіледі. Өйткені Эль Классикоға бүкіл нәрсе байланысты емес. Реалдың Барселона мен басқа да қарсыластар оңай болайын деп тұрған жоқ. Барсада кішкене жеңілдеу екен. Сондықтан да сол күнтізбеге қарап Барселона чемпион болады деп ойлаймын Ла Лигада. Ал енді кубоктың финалында нақты Барса, нақты Реал деп айта алмайсың. Өйткені ол жерде енді финалда бір ғана матч тұрсыз жыртылғанша ойнайды.
бәрі мүмкін, пенальти да мүмкін. Сондықтан да бұл жерде 50-50. Енді ол матч жайлы алдағы уақытта айта жатармыз. Қысқасы бізді нақты екі Эль Классико күтеді. Керемет емес пе? Ал Лига Чемпионовта да бәлкім финалда көріп қалармыз. Кім біледі, оны да уақыты келгенде көреміз. Қысқасы енді сенбі күні түнде біраз қызықты ойындар болды. PSG-ны чемпиондығымен құттықтайық. 13-ші титул 6 турға қалғанда шешіп тастады. Красавчик. PSG-ны чемпион болатын жаңалық емес. Марсельді ұтса, Леонды бір ойын тең ойнаса болды. Әрі қарай PSG-ны тоқтататын ешкім жоқ. Интер тең ойнады бүгін Пармамен 2-0 ұтып тұрып, Италия сериясында да интрига кәдімгі мықты болып тұр қазір соңғы турға дейін. Наполида да шанс бар өйткені. Милан Фиорентинамен тең ойнап қалды. Ол да қызық дүние. Ливерпуль да әлі чемпион болған жоқ. Олардың досрочный чемпион болу үшін қалған 8 ойын 4-еуін ұту керек. Бүгін Арсенал тең ойнап қалды. Бүгін енді біраз қызық ойындар өтті. Қазақстан чемпионатының ойындары өтті. Енді ол жайлы айтқым келіп тұрған жоқ. Қазір выпуск ұзаққа созылып кетеді, өйткені ол жердегі трансляцияның сапасы, ол жердегі командалардың ойыны өте көңілім толмады. Трансляцияның сапасы дегенде шығады. Ана жерде құрметті мынау биылғы маусымнан бастап Қазақстан футбол федерациясы өз қолына алды. Осы чемпионатты түсіруді, QFL жоқ қазір. Бәрі жақсы болады. 3 турдан бастап мықты качество, мықты графика болады делінді. Бірақ ең басты былтырғы алдыңғы маусымнан бері алысып келе жатқан дүние ол қазақша футболшыларды атау, сайтты қазақша жасау, титрларды, составты қазақша беру деген мәселеді. Солны енді бір жақсартып келе жатыр ек, сол проблема қайтып басталды. Мұхамеджан Сейсен, Улар Жақсыбаев деген сайтта адамдардың атауын жазып қояды ғой. Мен орысшама десем, сайтты қазақша аударсам да солай қазақша әріп мүлдем қолданбайды қазір. Сол бір көңіл түсіріп тастады. 3 турдан бастап сондай мәселе. 3 турда жаңағындай состав шығарған кезде де қазақша әріп қолданбайды мүлдем. Одан кейін міне осы 4-ші сол бір ескертулер болды жанкүйерлер тарапынан, біздердің тарапымыздан. 4-ші турда қазақшалап жазып жатыр, бірақ қате көп. Қате бар. Сондықтан да ең алдымен өз футболымызда осы сайтымызды қазақша дұрыстап составтарды қазақша дұрыс берсек, сол өте бір ұтымды болар еді. Өйткені біраз қателіктерді байқадым, фотолардан да көрсеңіздер болады. Және біраз матчтар интернеттің сапасына байланысты қатып, матчтың жарысын көре алмай, сондай мәселелер болды. Сондықтан да алдағы уақытта түзелер деген ойдамыз. Бірақ 3 турдан бастап бәрі жақсы болады деген нәрсе біз күткендей болмады өкінішке қарай. Сондықтан да осыны дұрыс қолға алса екен дейміз. Жоғары сапа, қазақша футболшылардың атын қазақша жазу, қазақша сайтты да жүргізу, қате жібермеу, айналдырған қазақша шамалғы әріпіміз бар, соны дұрыстап жазса игі болар еді. Енді біздің чемпионат жайлы әңгіме ол бөлек, әр командаға тоқталуға болады. Еурофутболда осы сенбі күні бір көпшіліктің назарын аударған осы бір Реал мен Барселона ойыны болды. Валенсия 17 жыл сырт алаңда жеңбеген Реалды жеңіп кетті 17 жылдан кейін. Көрдіңіздер ме? Қандай? Мықты. Валенсиядан ондайды күткен жоқпыз. Енді Барса мен Реал туралы біраз әңгіме айта беруге болады, бірақ осы 2 матчқа байланысты айтып отырмын. Енді Барселонаның құрамына кеңірек тоқталу қажет жоқ, өйткені ойын мықты, құрам мықты. Бұл жерде ротация көп жасамайды. Дитер Флик әркім өз позициясында. Әрине қақпашы керек, Тер Штеген жарақат, келесі маусымға қақпашы керек. Бірақ мынау өзінің академиясынан шыққан жігіттер кәдімгі мені таңғалдыруда, мені ғана емес бүкіл әлем таңғалдыруда. Өйткені бәрі ойнап кетті, бәрі өздерінің таланттарын ашып дәлелдеп жатыр. Дитер Флик кәдімгі таланттарды ашатын бапкер екен. Біраз Ламасияның жігіттерін шығарып, основаға шығарып, мүмкіндік беріп, оларды кәдімгі Еуропадағы танымал ойыншыға айналдыра білді. Сондықтан да Барселонаның бапкеріне ерекше респект. Алда Эль Классиколар өте қызық болады. Сондықтан да қадірмен достар, алда қызықты видеолар түсіремін. Каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз маған өте қажет. Комментарий жазыңыздар. Бүкіл комментарийларыңызды оқып шығам, көріп шығам. Кәдімгі бәріңіз экспертсіздер. Барлықтарының ойларыңыз, әркімнің өз ойы бар, мағыналы ойлары бар. Сондықтан да мынау оқырмандар санын 20 мыңға жеткізейік. Бір кісідей
қалмайық, басқа каналдардан жеткізейік, достарыңызға таратыңыз, WhatsApp'тан таратыңыз. Осындай Ерсін Ерік деген комментатордың каналы бар екен, өзінше видео түсіреді екен, Реалдың фанаты екен, Барселонаның фанаты екен деп таратыңыздар. Кімнің фанаты болсақ та еврофутболды, бәріміз футболды жақсы көреміз. Сондықтан да командаларыңыз жайлы, ойыншыларыңыз жайлы қатты айтып қойсам, айып етпеңіздер. Айдаладағы команда үшін бір-бірімізбен қырқысып. Сондай жағдай. Ендеше қайырлы түн. Қазір түнде жазып отырмын осы видеоны. Міне 2:30 болды сағат. Сондықтан да сіздердің қолдауларыңыз қажет. Подписаться деген фук деп бассаңыз ештеңеңіз кетпейді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.